Санкт-Петербургте екінші дүниежүзілік соғыс тақырыбына арналған халықаралық конференцияда «Жамбыл» атты жаңа кітап көпшілікке алғаш рет таныстырылды. Еңбектің авторы белгілі тарихшы Гумилев атындағы Еуразиялық ұлттық университеттің ректоры Ерлан Сыдықов. Қалың оқырманға арналған кітап Жамбыл Жабаевтың туғанына 170 жыл толуына және жеңістің 70 жылдығына орай жарыққа шықты. Алғашқы оқырмандардың қатарында ресейдегі әріптесім Нұртас Солтанұлы да бар. Петербургтар үшін Жамбыл есімі қашанда қастерлі. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде қоршауда қалған қала тұрғындарына ленинградтық өрендерім деп жалынды жырымен күш қуат берген абыз ақынды жұрт ұмыта қойған жоқ. Жыралыбы жайлы еңбектің дәл осы шаһарда таныстырылуы да сондықтан. Жамбыл кітабы бергісі ТМД арғысы Еуропадан жиналған тарихшылар мен саясаткерлердің алдында көпшіліктің назарына ұсынылды. Мы обязательно ознакомимся с этим. Біз бұл кітаппен міндетті түрде толықтай танысып шығамыз. Ресей қарулы күштері орталық мұражайының ғылыми қызметкерлері мұны жан-жақты зерттеп, алдағы уақытта өз жұмыстарына қолданатын болады. Жамбылдың бүкіл өмірбаяны мен шығармашылығы суреттелетін тарихи фактілерге негізделіп жазылған еңбек Мәскеудегі художественная литература баспасынан шықты. Кітапқа президент Нұрсұлтан Назарбаев арнайы алғы сөз жазған. Ленинградтық өренім, мақтанышым, сенедің деген жыр жолдарын мен жақсы білем. Себебі оны кішкентай күнімізден мектепте жаттап өстік. Мен Ленинград қоршауын көзбен көрген адаммын. Сондықтан жырлар мен бізге дем берген қазақ ақыны Жамбыл Жабаевқа алғызым шексіз. Жамбыл қазақтың ұлы ақыны. Ол сонау ұлы далада отырып ленинградтық өрендерді бауырына басты. Оның жырлары жұрттың жүрегін жылытты. Бұл күні мына бір тамаша ескерткіш екі елдің бұрыннан келе жатқан достығын көрсетіп тұрғандай. Санкт-Петербургтың орталығындағы мына көше 1952 жылдан бері Жамбылдың есімімен аталады. Ал 2003 жылы дәл осы жерден ақынға арналып ескерткіш ашылған. Жамбыл жайлы кітапты таныстыруға келген университет өкілдері осы ескерткішке арнайы келіп гүл қойды, тағзым етті. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Санкт-Петербург қаласынан.